Оян Қазақстан таң берекелі болсын. Дәл қазір бізде студияда Дәулет Төлеутайұлы. Бұл кісі өздеріңізге жақсы таныс, банктің тілімен емес, Бұқараның түсінікті қарапайым тілімен бүкіл қаржылық мәселелерді сіздерге түсіндіріп беретін адам. Тағы да қош келдіңіз, қайырлы таң дейміз. Енді басты сұрағымызды төтесінен тіке қойғым келіп отыр. Өзіңіз білетіндей 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап, әйелдердің зейнетақы жасы, зейнетке өтетін жасы 60 жарымға қарай ауысып жатыр, көтеріліп жатыр. Енді осы шарада бұл енді табиғи процесс емес, өзіңен өзі бола салатын, әлдеқандай бір дайындық жасап, құжаттар жинап, бір жаққа бару керек деген секілді, өзіңіздің бір дабыл қағып тезірек қимылдаңыздар деген бір кеңесіңіз бар ма? Иә, енді әлеуметтік желілерде жазып жатырмын, өзімнің Instagram парақшамда мынау 1961 жылдан бастап, екінші жартысында дүниеге келген аналарымыз бар ғой деп, аналарымыз деп айтайын. Әкелеріміз мысалға, әкелеріміз ер азаматтар емес, әйел азаматтар, сол аналарымыз құжатты мынау халыққа қызмет көрсету орталығы болмаса egov.kz сайт арқылы жылдың соңына дейін өтінімдерін беру керек. Егер де беріп үлгеретін болса, зейнетақыларын осы қаңтар айына үлгереді. Ал егер де оған үлгермесе, келесі 6 ай дейді ғой, шілде айынан бастап сол жаққа қарай зейнетақы алатын уақыты жылжып кететінін ескерткім келеді. Бұл енді заң аясында ғой, 2027 жылға дейін мынау әйелдер мен ер адамдардың жастары теңеседі. Яғни әрбір жыл сайын 6 ай қосылып отырады. Сөйтіп 2027 жылы Қазақстан Республикасында әйел адамда, ер адамда енді өкінішке қарай дейін бе, не дейін, 63 жастан бастап зейнетке шығатын болады. Енді осы жаңа жиналатын құжаттармен жасалатын әрекеттер қиын ба жалпы үлкен кісілерге? Жоқ, бізде енді мынау былай өзге шетелдермен салыстыратын болсам, бізде цифрлы Қазақстан, цифрландыру өте жақсы дамыған. Барлығы енді ол сайт арқылы, тіпті онлайн да болады. Сондықтан енді бұндай аналарымыз үшін әрине үлкен кісілер ғой, балалары көмектессе екен деймін. Қасына біз сияқты жастар болатын болса, ол жерде ешқандай қиындығы түгі жоқ екен ескерткім келеді. Барлығы онлайн түрде egov.kz сайты арқылы да өтінімді беруге болады. Сонымен я, құрметті аналар, әпкелер, міндетті түрде асығыңыздар, тез-тез қимылдайтын уақыт келген секілді. Енді бір жолғы зейнетақы төлемінің шектік мөлшері, алуға болатын шектік мөлшері қоғамда қызу талқыда болып жатқан мәселелердің бірі. Бұл жайлы көтерілді деген шамасы. Өзіңіздің пікіріңізді білгіміз келіп отыр. Енді ең алғашқылардың бірі болып сол бастаманы көтердік, себебі мынау НТФ-тің сайтына кіріп қалған кезде кешкі сағат 10:30-да ма кәдімгі сандарды көріп шошып кеттім. Ертесінде бүкіл бұқаралық ақпарат құралдары да шулап өтті. Әлі де шулап жатырмыз. Енді бұл дұрыс емес деп өзім есептеймін. Мынау бастапқыда болды НПФ тараптан. Біз министрліктің айтқанына бағынамыз дейді. Кеше министрлік ресми түрде хат жазды, яғни ресми түрде түсініктеме берді. Олар айтады, біздің қатысымыз жоқ, олар бізбен ақылдаспады дейді. Сонда бізде қызық, НПФ бір бөлек әлем, министрліктің оның сөз өтпейтін ол бір бөлек әлем, бір аралда тұратын сияқтымыз да. Бәріміз бір Қазақстанда тұрамыз ғой, мысалға мына біз жүрміз, қарапайым халық петиция жариялап, арнайы сайттар ашылып, иә, соған қолымызды қойып, білмеймін енді соңғы нүктесі, мен ойлаймын біздің президентімізде де. Бұл жерде енді негізге келтіреді, ойбай 42.500 теңгеден халықтың зарплатасы 60.000-ға өседі минималды зарплата деп. А бұл жерде мәселе минималды зарплатаның сол 60.000 теңгеден, иә, қызығын көретін, бірден қызығын көріп кететін адамдар аз ғой. Одан бөлек 60.000 теңге алып жүрген адамдар, ол шекке жетпейді де әлі. Бұл жердегі шекке жетіп жатқандар сол еңбекке ертерек араласып, қазір орта табысы 150, 180, 200 мыңнан жоғары айлық алып отырғандар. Оның өзі бізде ол Қазақстанда 7% екен де, мысалға. Бірден еңбек нарығына ене салып, сондай жоғары қалу керек. Ал енді мынау жаңа шек бойынша 20 жастағы балада 3 миллион ақша болу, сонда 20 жастағы бала неше жасында жұмыс істеу керек, бұндай бағдарламаның барынан жоғы дейді ғой. Сондықтан бұл дұрыс емес деп өзім есептеймін. Қайтадан қаралу керек мәселе, айта беруіміз керек. Осындай әлеуметтік желіде де, газетке де, радиоға да талай сұхбат бердім, міне телеарналарға да республикалық деңгейдегі сұхбат беріп жатырмыз. Есту керек, әсіресе президентке жету керек деп ойлаймын. Нүктесін менің ойымша президент қояды. Енді алдағы уақытта осы 2022 жылдан бастап, сонымен қатар үй бағасы, тұрғын үй бағасы да қымбаттайды деп тұр. Енді өзіңіз баспанаға бағыттап, талай адамды бағыттап бара жатырсыз. Жалпы қандай факторлардың есебінен қымбаттайды және халық не істеу керек енді?
Енді негізгі фактор құрылыс материалдарының өсуі, қарап отырсақ, арматураның өзі 3,5-4 есе өскен, цементтің бағасы 2,5 есе өскен, өзіміздің Қазақстанда өндіріп отырсақ та, одан кейін бетон, газоблок дегендер орта есеппен бағалары 2 есе өскен. Біз айтамыз, я, мынау, ой, үй арзандау керек деп, жақсы ол, тіпті үйді арзандатып сайтын болсақ, құрылыс материалдар оны бәрібір қымбат қалып отыр ғой. Одан кейін не болады? Үйдің сапасы құлдырайды. Мәселе осы да. Сондықтан, мынау 2018-ден бері мен әлеуметтік желілерде баспанаға бағыт баспаналы бол деп жазып жүрген кезде, көп адам сұрайтын, үйдің бағасы арзандай ма деп. 2018 жыл, мен жоқ дейтін. 2019 жоқ, 20 жоқ, 21 мен аяқталса 22 қалай болады? 22 деді. Қазіргі бағадан шамамен 10-15%-тік болады. Оған дайын болу керек біз. Бірінші кезекте жаңа құрылыс материалдары, екінші кезекте мынау теңге, яғни доллар бізге келетін, сырттан келетін көптеген заттар, білесіздер, енді шетелден алғаннан кейін ол доллармен төленеді. Сондықтан долларға да тікелей әсеріміз бар. Мысалға, дәл осы 90 айында доллар бағамы 427 қарашаның соңында, я, мысалы 427-28 көрсеткен болса, қазіргі таңда доллар бағамы 439-442-ге дейін өсті. Мысалы, оның барлығы сырттан келетін заттардың өсіміне алып келеді. Бірақ енді бұған да мойымай, тір адам тіршілігін жасау керек, әрекет ету керек деп өзім есептеймін. Сонымен қатар, бұл жерде бір плюсі, мынау мемлекеттік бағдарлама өз деңгейінде қалады. Бастапқы жарна 10%, ол мынау үйдің кезегіне тұрған санаттар дейді ғой. Үйдің кезегіне тұрған санаттар сол 10%-тік бастапқы жарнамен үйін алады. Олар үшін нарықтағы қазіргі нұрлы жер бағдарламалары, шаңырақ бағдарламалары және бақытты отбасы бағдарламалары жұмыс істеп тұр. Жұмыс істей береді де келесі жылы да. Ал енді мынау ешқандай категорияға енбейтін азаматтар үшін отбасы банк арқылы 50-50 жинау керек, немесе 7-20-25 арқылы, немесе цифрлы ипотека арқылы бастапқы жарна 20%-ін жинаса жеткілікті. 7-20-25-те тек қана жаңа үйін алады. Ал цифрлы ипотекада республикалық маңызы бар 3 қаладан, Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларынан екінші сатылым дейді, вторичка үйлерді алуға мүмкіндіктері бар. Енді түсінікті. Осы мәселелердің, осы жаңа бағдарламалардың барлығын дерлік жаңа арнайы сайттардың арнында біліп, сол арқылы құжаттарын тапсырып жасай алады. Яғни, соншалықты бір қиын дүние емес. Қиын дүние емес, бірақ көп жағдайда халыққа ақпарат жетпей қалады, мысалға. Кеш оянып жатады, кеш сұрап жатады, мысалы, барлығын уақытында жазып отырамын, айтып отырам, бірақ біреу оқиды, біреу оқмайды, мысалға, біреуге мүлдем ақпарат ол жетпейді, әрине, менің де оқырмандар 1,8 млн ғана ғой, бүкіл 19 миллион халық отырған жоқ, мысалға. Сондықтан да барынша осындай ақпараттарды да бұқаралық ақпарат құралдарында да халыққа жиі айтып, дұрыс бағыт беретін болса, біз дәл соны жасаймыз. Өкінішке қарай бізге бағыт дұрыс берілмейді, ақпаратты шалап шық естейміз, жарты жолдан алаяқтар кездеседі, жарты жолдан небір қаржылық пирамидалар кездеседі, сөйтеді халық алып, ақшасын барлығын соған салып, өкінішке қарай алданып жататын да азаматтарымыз бар. Сондықтан да мен айтамын, білімге ұмтылу керекпіз, бір нәрсе білуге талпыну керекпіз. Және де ұраным бар, банкке барсаңыз бір нәрсе біліп барыңыздар деп, себебі мынау келісімшарт, көп адамдар келісімшартқа қол қойып қойғаннан кейін сұрайды, мен не істеймін бұны дейді. Ол қол қойғаннан кейін орысша айтқанда поздно, кеш пой жүріп кетті де мысалға. Ал қол қоймас бұрын ойлану керекті, оқу керекпіз, әрбір әріпін несін барлығын, я, мұқият. Сондықтан осы тұрғысынан көрермендеріміз, халқымыз сауатты болса екен деймін. Әсіресе біздің қазақтар сауатты болса екен деймін. Бәрекелді, Дәулет мырза, енді мына жауабыңыз нақты, қысқа да нұсқа, әрі өте пайдалы болды деген ниеттемін, сенімдемін. Көп рахмет, алтын уақытыңызды бөліп осындай қысқа уақыт ішінде үлкен мәселені түсіндіріп бергеніңізге.